kodlar sayesinde bizim ruhu müziği olsun tanrıba attı. Kodun arzulu okulunu yüzeye asılmaz. Maksatında sizlerin 1 minutta kanşa söz ruhi alanlarınızı kureyge. Kiloy canlarda şunu gelirdi. Şakize. Rahmatullah olsa da. Kiloy. Planchette biz oturabiliriz. Planchette bizim QR kod ornalaşkan. Sonra skaner jasap alayık. Sizge yani kadim menejerle mapini aşılada. Жел әлі арғы бетке еді. Толқындар жағыға бұрынғыша шылып-шылып соғып жатты. Қыз бір құра баққан дарияны желді күнгі күлін тыңдады. Ол дария жағасында талай рет болды. Бірақ дәл қазіргідей жер салып тыңдамапты. Дария бұған белгісіз үнмен тіл қатып жатқандай, оның не деп жатқанын да түсінеді. Көңілі жақын беймаза үнмен дарияның өзін салғанына, өзінің дариясын сағынынан сезімге арыға беттен соққан желді үннің есі келді. Өзінің рахат сезімге бөленіп жұпар ауаны сарықсыз құмарта жаттып, мейірімі қанғанша ескеді. Ендігі бір келгенде балабекті ерте келермін деп ойлады. Ішін қыз тәтті қиыл құшағына жатып кетінеп әкесін ойлады. Әкесі есіне түскен сәтте қолында жартылған суретке қарады. Жел әлі арғы беттен еді. Тоқтаймыз. Қанша сөз оқыды екен бір минутта? Қай жерден тоқтадың? Мешіттен бір рет тоқтамайтын. 102, яғни 108 сөз оқыды екен. Бір минутта 100 сөз. Жақсы. Отыра ғой. Қолына бүтіп ұстап оқуға болмай ма? Алуға. Ыңғайсыз болып жатырмын. Білмеймін, әкел өздеріңе қалай ыңғайлы болса. Келесі оқушыны айтады. Жоқ, сен емес, кім? Бастаймыз. Қалың орманды аралап келе жатқан бір аю бау арасында кез болыпты. Ағаш басындағы бау арасында тамсаны бол аузын сілекейі шыбырап оны жегісі келіп аю ағаш басына келіп өрмелеп ұяға жақындағанда ілініп тұрған ауыр бөренеге оған кедергі бөрене оған кедергі жасап бауға ұмтылған аю бөренені итеріп жіберді. Ары серпілген ауыр бөрене өз салмағымен қайта оралғанда аюдың басына сырт ете қалады. Қара күшке сенген ожар аю ашуланып бөренені одан бетер қатты итере өз салмағымен қайта оралған бөренені аюдың басына тағы да сырт етеді. Аюдың құлағы шынылда басы айналады. Бұған ызаланған аю. Жақсы. Аю. Аю деген. Яғни 92 сөз, иә? Жақсы. Келесі оқушы келеміз. Бұл ауы. Бастаймыз. Жел әлі арғы бетінде еді. Толқындар жағаға бұрынғыша жылып соғып жатты. Қыз бұрқырап аққан дарияның желді күйін тыңдады. Ол дария жағасында талай рет болған, бірақ дәл
bizi yer salıp tındamattı. Derya bulan bir gözsüz önümün tül kattı. Katak zatkanday ona ne yiyip zatkanını da tüsündü. Künüle zatkan bir maza önümün Derya'nın müzün bağlanan müzünün Derya'na sağlanmanın sizinledi. Arda bittim soğan jide gülünün iyisi geldi. Müzün rahat sizimi. Jaqsa. Jaqsa vaqtingiz aytaldi. Qaysi yerga? Gülidim ba? 77 söz. Aha, jaqsa. Kelesi oquşumuz. Davay. Müzün qalay qaylıqsa söz tamamlanadı, ya? Қобалжымаңыз балалар. Қобалжыған кезде кішкене андай неқ қаласыңдар сөзді. Қате оқып қаласыңдар. Қобалжыма еркін оқи беріңдер. Бастаймыз уақытымыз. Жел әлі арғын беттен еріп, толқындар жағаға бұрғыша шоп соғып жатты. Қыз бұрқырап аққан Дарияның желді күнгі күйін тыңдады. О, Дария жағасында талай рет болған бір дәл қазіргі де зер салып тыңдапты. Дария бұған белгісіз үнмен тіл қатып жатқандай оның не деп жатқанын да түсінді. Көңілі жақын беймаза үннен Дарияның өзін сағынғанын өзінің Дарияны сағынғанын сезінді. Арғы беттен соққан жиде гүлінің иесі келді. Уақытыңыз аяқталды. Қай жерге келдіңіз? 66 сөз. Жақсы. Келесі оқушы. Келін. Әкеле. Иә, саспаңдар. Жоқ, мәтін. Ана қолды сақтаңыз. Қас кетеді. Уақыт басталды. Қанымның аралап келе жатқан бір аю бал арасына кез өтті. Ағаш басындағы бал арасына тамсанып, аузынан сілекейі шұбырып, оны жегісі келіпті. Аю ағаш басына өрмелеп шығып, ұяға жақындағанда ілініп тұрған ауыр бөлігіне оған кедергі жасапты. Балға ұмтылған аю бөрінені итеріп жібереді. Ары серпілген ауыр бөрене өз самағымен қайта оралған аюдың басына сарт етсе қалады. Қара күшке сенген бозжар аю ашуланып бөренені одан бетер қатты итереді. Өз самағымен қайта оралған бөрене аюдың басына тағы да сәт кетеді. Аюдың құлағы шыңылдап басы айналады. Бұған ой, молодец, жарайсың, тоқтай ғой. Қай жерге келдің? Бұған. Яғни 90 сөз, иә, 1 минутта 90 сөз. Жақсы. Келесі. Садриша апай. Шында ғой. Қалайыңға отырғаныңға ма? Тұрып кесін. Уақыт басталды. Ері ағай дейтіне енді толқындар жағаға бұрын шалып, шылып. Даусын шығар. Қаз бұра ақап, аққан Дарияның жерден күнгі күйін тыңдап, ол Дарияға жақсында қалай ерек болған, бірақ дәл қазір зер салып тыңдамапты. Дария бұған белгісіз үнемі тіл қатып жатқанындай оның не деп жатқанды да түсінеді. Көңілі жақын беймаз үнмен Дария өзін сағынатынын
сезеді. Арғы бетінде соққан жиде көрін ес келді. Өзін рахат сезімге бөлінген жұпар ауаны сарқыз. Тоқтаймыз. Сарығыз, яғни 80 сөз, бір минутта. Жақсы, келесі оқушы. Жарайсың. Қатесіз, әдемілеп, асықпай, ешкім көп келе жатқан жоқ дейміз, ә, балалар, ә? Отырасың ба, де? Отырып оқысың ба? Отырасың ба? Тұрып оқи бересің. Тұрып оқи беріп. Еді. Тоқында жағаға бұрыншыға шып-шып соғып жатты. Қыз бұрқырап аққан дарияның желді күнгі күйін тыңдады. Ол дария жағасында талай рет болған, бірақ та қазіргідей зер салып тыңдамады. Дария бұған белгісіз үнмен тіл қатып жатқандай, оның не деп жатқанын да түсінді. Көңілі жақын беймаза үнмен Дарияның өзін сағынғанын, өзінің Дарияның сағынғанын сезінді. Арғы бетте соққан жиде гүлінің несі келді. Өзі рахат сезімге бөлеген жұпар ауаны сарықыз құмарта жұтып мейірі қанғанша иіскеді. Ендігі бір келгенде бала бетті екі... Тоқтаймыз. Жақсы. Қай жерге келдім? Яғни 91 сөз, я? 1 минутта 91 сөз. Қаса келесі. Қалың орманды аралап келе жатқан бір айыл бал арасына кез болыпты. Ағаш басында бал арасы тамсанып аузында сүйекке шыбығы болып жегісі келіп, айыл ағаш басына көрмелеп ұяға жақындағанда ілініп тұрған ауыр бөріне көрінде болған кедерді жасатты. Балға ұмтылған аю бөренені итеріп жіберді. Ары серпілген ауыр бөрене өз самағымен қайтты. Оралғанда аюдың басына сарт етіп қалды. Қары күшке сенген ожар айы ашуланып жақсы уақытыңыз ақталды. Қай жерге келдің? Одан. Яғни 71 сөз, иә? Үш жерге келдің одан? 71 сөз. Жақсы, бір минутта 71 сөз. Келесі. Жағаға бұрынғыша шыл-шыл соғып жатты. Қыз бұрқырап аққан дарияның желді күнгі күйін тыңдады. Ол дария жағасында талай рет болған, бірақ дәл қазіргідей зер салып тыңдамапты. Дария бұған белгісіз үнмен тіл қатып жатқанда оның не деп жатқанын да түсінді. Көңілі жақын база үнмен дарияның өзін сағындағанын, өзінің дарияны
сағынғанын сезімімді арғы бетіне соққан жиде гүлінің иісі келді. Өзін рахат сезінген бөлеген жұпар ауаны сарықыз құрамта жұтып. Тоқтаймыз. Жұтып дегенге дейін, е? Қанша сөз? 74 сөз. Отыра ғой. Келесі оқушы. Асықпаймыз, қобалжымаймыз балалар, е? Күнде оқып жүрген тақырыптарың ғой балалар? Мәтіндерің. Бастаймыз. Жер әлі арғы бетінен еді. Толқында жағаға бұрылғышы соғып жатты. Қыз бұрқырап аққан дарияның желі күнгі күйін тыңдады. Ол дария жағасында талай рет болған, бірақ дәл қазіргідей жер салып тыңдамапты. Дарияға белгісіз үнмен тіл қатып жатқандай, оның неге жатқанын да түсінді. Оғына жақын беймаза маза үнмен дарияның өзін сағынғанын, өзінің дарияның сағынғанын сезінді. Арғы беттен соққан жиде гүлінің иісі келді. Өзін рахат сезінге бөлеген жұпар ауаны сарықыз құмарта жұтып мейірі қанғанша иіскеді. Ендігі бір келгенде бала бетті. Жақсы, уақытымыз аяқталды. Бала бетті. Бала бетті, яғни 90 сөз. 1 минутта 90 сөз. Қалың орманда аралап келе жатқан бір аю бал арасын кез болыпты. Ағаш басындағы бал арасына тамсанып, аузын сілекейі шұбырып, оны жегісі келіп, аю ағаш басына өрмелеп, ұяғын жақындағанда ілініп тұрған ауыр бөрене оған кедергі жасатты. Бала ұмтылған аю бөренені итеріп жібереді. Ары серпілген ауыр бөрене өз салмағымен қайта оралғанда аюдың басына сарт етіп қалады. Қара күшке сенген ожар аю ашуланып бөренені одан бетер қатты итерледі. Өз салмағымен қайта оралған бөрене аюдың басына тағы да сарт етеді. Аюдың құлағы шынылдап басы айналады. Бұған тоқтаймыз. 91 сөз. 91 сөз. Келесі. Соғып жатты. Қыз бұрқырап аққан дарияның желді күнгі күйін тыңдады. Ол дария жағасында талай рет болған, бірақ дәл қазіргідей жер салып тыңдамапты. Дария бұған белгісіз үнмен тіл қатып жатқандай, оның не деп жатқанын да түсінді. Көңілі жақын беймаза үнінен дарияның өзін сағынғанын, өзінің дарияны сағынғанын сезінді. Арғы беттен соққан жиде гүлінің иісі келді. Өзінің рахат сезінге бөлеген жұпар ауаны сарықыз құмарта жұтып мейірі
Мира. Қанша сөз? 75 сөз. Жақсы. Жарайсыңдар балалар. Жақсы. Жарайсыңдар балалар. Осы мен оқу оқымыз аяқталды. Рахмет сіздерге.